Саламатсыздар ма? Бүгін сіздермен осындай оңай және тез дайындалатын тамақты істейміз. Ол үшін бізге пияз, болгар бұрышы, помидор және бірнеше картошка керек. Барлығын жуып, әрине тазалап аламыз. Пиязды және болгар бұрышын барынша майдалап тураймыз. Және помидорды осылай майдалап турайтын боламыз. Картопқа келетін болсақ, оны осылай дөңгелектеп тураймыз. Міне, семіз дөңгелек болу керек, себебі ол езіліп кетуі мүмкін. Барлық көкөністер дайын, туралды. Ал енді бұны қуыруға кірісеміз. Түбі жалпақ қазанға май құйып, оған пиязды қуырамыз. Пиязымыз осылай сарғыш болған кезде үстіне болгар бұрышын қосып, тағы да біраз қуырамыз. Одан кейін помидорды саламыз. Помидордың әдемі қызыл соғы шығады. Оның үстіне жарты қасық томат қосамыз. Бәрі жақсылап қуырылғаннан кейін шамамен 700 мл су құямыз. Ал енді фаршымызға келсек, жуылған күрішті, оның үстіне 2 дана жұмыртқаны қосамыз. Шамалап дәміне қарап, тұз және бұрыш қосамыз. Барлығын араластырып, осындай мөлшерде дөңгелектер жасап, біздің подливымыздың үстіне қоямыз. Қойған кезде арасы алыстау болу керек. Олар бір-біріне жабыспау үшін біз алдын ала турап дайындап қойған картоптарымызды осылай арасына қоямыз. Егер қаласаңыз, лавр жапырағын қоссаңыз болады. Қақпағын жауып, шамамен жарты сағаттың ішінде тамағымыз дайын болады. Жалпақ тарелкенің үстіне бірінші фаршымызды, одан кейін картопымызды қоямыз. Қалауыңызша подливын қосып, көк шөппен әрлесеңіз де болады. Біздің тез және дәмді болатын тамағымызды әзірлеп болдық. Сіздерге астарыңыз дәмді болсын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!